Нөмір бірінші халықтық караоке. Халық сайлаған атағы бар хор ұжымының концертіне күнгейлік жұрт түгел жиналғандай. Арасынан кешегі кеңес заманының жастары, бүгінгінің ата әжелерін көптеп кездестіруге болады. Олардың барлығына өнерпаздар разы. Бір шаңырақ астына талай этнос өкілдерін сыйдырып, тату тәтті өмір кешіп жатқан қазақ жұртына деген құрметімізді, достығымызды білдіріп келіп отырмыз. Өздеріңіз көргенде алаң адамға лық толы. Бірер минуттардан соң олардың бәрі бір адамдай бізбен бірге ән шырқайтынына куә боласыздар. Бұл тұтастықтың, бірліктің керемет көрінісі. Халықпен бірге жанды дауыста ән айту турецкий хорының негізі, өмірлік ұстанымы. Расымен де музыкалық ұжымның әр мүшесі қайталанбас дауысқа ие. Мықты таланттардан топтасқан олар мүлтіксіз музыкалық үндестік туғызады. Кештің көркін аша түскен Михаил Турецкийдің 11 жасар қызы. Үлкен сахналарға үйреніп қалған Эммануэль ерекше батылдық танытты. Сегодня у папы на концерте я буду петь. Әкемнің ұжымымен бірге ән салу мен үшін үлкен қуаныш. Сахнадан керемет ләззат алдым. Дүйім халықтың назары бір сенде. Ән арқылы оларға қуат сыйлап, өзіңде қуат аласың. Мен үшін бұл бір ғажап әлем. Болашақта бүкіл әлем танитын Бейонс секілді жұлдыз болғым келеді. Концерттік бағдарламада ұзын саны 30 ән шырқалды. Кеңес заманынан бері келе жатқан хит әндер, заманауи поп музыка тіпті қазақ әндері де бар. Елге құрметін көрсеткен қонақтар қазақы шапан киіп шықты. Осылайша қазақтың бірнеше әні енді турецкий хорының орындауында әлемді аралайтын болады. Салтанат Пердешқызы, Амантай Өлбеков, Дишат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.